баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге осындай әдемі панаманы тоқитын боламыз. Мынау мен өзіме тоқыған панамам. 56 размерге өзіме тоқыған панамам. Қазір тап осындай панаманы сіздермен бірге мына түсте тоқитын боламыз. Менің видеомды көрмес бұрын міндетті түрде лайк басып, тіркеліп және қоңырау батырмасын басып кетіңіздер. Егерде қандай да сұрақтарыңыз болса, комментарий бөліміне жазып қалдырсаңыздар, міндетті түрде жауап беремін. Ал енді жұмысымызға кірсейік. Біздің жұмысымызға керекті ең бірінші крючок, 5-ші, 6-шы нөмірлі крючоктар керек. Жіп, 2 моток және мындай қосымша білектер керек. Маркерлер. Біздің қолданатын жібіміз бүгінгі Ализе Суперлана Макси. Бұл жіптің құрамы 75% акрилден және 25% жүннен тұрады. 100 граммға 100 метр. Енді бүгінгі тоқитын жібімнің түсі 599 нөмірлі екен. Ал енді жұмысқа кірсейік. Ең бірінші 3 воздушный петля алып аламыз. Бастапқыда 5-ші нөмірлі крючокпен тоқып бастаймыз. Мына үшеуін біріктіріп мынандай кольцо жасап аламыз да. Осы кольцоның ішіне 6 столбик без накида жасаймыз. Тоқимыз. Так, біреу. Екеу. Мына соңындағы жіпті жасырып бірге тоқып кетеміз. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Және алтыншысы. Мінекей. Енді келесі рядта мына 6 столбиктің барлығына 2-2 столбиктің тоқшамыз. 2-2 столбик без накида. Яғни 6 столбиктен кейін екінші рядта бізде 12 столбик без накида болу керек. 2-2 бір петляға тұрған 2 столбик без накида тоқимыз. 3-4 5-6 6 7 8 9 10 11 12 Мына бізде екінші ряд. Енді келесі рядта бізде былай болады. Әрбір қатарда бір петляда прибавка болады. Яғни қазіргі біз 3-ші рядты тоқиын деп отырмыз. 3-ші рядта общий 18 столбик без накида болады. Және бір столбик без накида тоқығаннан кейін 2-ші столбик без накидада прибавка болады. 4-ші рядта 24 столбик без накида шығу керек. Ең соңында бұнда 2 столбик без накиданы тоқимыз да, 3-ші столбик без накидаға 2 столбик без накида тоқылады. Яғни 3-ші петляға 2 столбик без накида тоқимыз. Солай ары қарай жалғаса береді. Біз 11 рет тоқимыз қазір жаңағы панамамыздың басын тоқу үшін. Так. Осыны жаңағы менің видеомда көріп отырсаңыздар, фотоға түсіріп алсаңыздар болады. Мен сізге қазір 2 ретті тоқып көрсетемін. Сосын ары қарай өзіміз өз бетімізше тоқитын боламыз. Енді мен мына жерде маркермен отмечать етіп қоямын. Мына қатардың басын. Былай. Себебі біз қатарда келесі қатарға өту үшін соединительный столбиктер немесе соединительный петля жасамаймыз. Кругоборотпен айналып тоқи береміз. Келесі рядта енді жаңа айтып өткендей бір столбик без накида тоқимыз. Осыдан кейінгі тұрған петляға 2 столбик без накида тоқимыз. 3 болды, бізде міне.
төртіншісіне біреуді оқимыз, бесіншісіне екеншісі екеу кететіне. Алтау. Осылай 18-і болу керек бізде. Бір столбик безнакеді, келесі петляға 2 столбик безнакеді тоқимыз. Біреу, наған екеу. Біреу, бір, екі. Бір, екі. Не, соңы, екі, бір петляда екі столбик безнакедімен аяқталды. Е, менің маркерім мына жерде тұр. Келесі қатарға да мына бастапқысын қойып қоямын. Шатасып кетпеу үшін бастапқысында кішкене қиындау болады, шатасып кетуге оңай. Сол себепті шатаспас үшін маркерімді де жылжытып отырамын. Енді келесі қатарда екі столбик безнакеді тоқимын да, әр петляға жеке-жекеден. Сосын үшінші петляға прибавка жасаймын. Үшінші петлясына прибавка жасаймын. Бір, екі, прибавка. Қазір осы үшінші қатар тоқып болғаннан кейін, төртінші қатарда біз сәл мына вязаниені өзгертеміз. Сол жерде айтып өтейін сіздерге. Екі, прибавка. Бір, екі, және прибавкамен аяқталады, яғни осы қатарымыз. Енді бізде келесі қатар басталады. Яғни төртінші қатар бе бізде? Жоқ, бесінші қатар басталады екен, кешірім сұрайым. Біз енді тоқымамыз, енді плотный, және мынандай болып тоқылу үшін. Галочка болып тоқылу үшін, кешіресіздер. Мына біз вязаниемізді ауыстырамыз мен ортасында. Жаңа біз тоқығандай тоқып келе жатырдық та, әр петляға. Енді мына жағын плотный вязание болу үшін галочка түрінде тоқимыз. Яғни мынадай әдемі бір келкі галочка узорын тоқимыз. Оны тоқу үшін. Енді келесі қатарда бізде үш столбик безнакеді, сосын кейін бар прибавка болады. Енді былай істейміз. Біз жаңа барлық петляны былай тоқып жүрдік. Столбиктарды мына петля арқылы тоқып жүрдік. Енді бұл емес, мына петля мен мына петляның ортасында мынандай шығып қалады ғой. Соның ортасындағы мына тұрған галочканы ортасынан кіргізіп тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу, яғни үшіншісі. Үшіншісінен кейін прибавка. Тап осы галочканың ішінен тоқимыз. Екі прибавка жасаймыз. Келесінен тап осылай. Бүкіл осы біздің панамамыз аяқталғанша осындай галочка узорымен тоқимыз. Плотный болып тұр үшін біздің вязаниеміз. Плотный болып, әдемі бір келкі болып көріну үшін. Енді 11-ші қатарға дейін өз бетімізде тоқып шығайық. Сосын осы домалақты бітіргеннен кейін сіздермен кездесеміз. Мінекей, мен өзімнің домалағымды тоқып болдым. Яғни біленшігімді тоқып болдым. Мына жерде 11 рет тоқыдым. Мен көріп отырғандарыңыздай. Мынадай галочкалар өте әдемі болып шыға келді. Мен біздің тоқымамыз бір тегіс болып, әдемі болып көрініп тұр. Мына ортасын мына басқаша тоқыдық қой, онда мында ойық болып көрініп тұр да. Ал мына тоқығанымыз біздің тегіс болып тұр. Байқап тұрған болып тұрған шығар, мына камерадан көрініп тұрған шығар барлығы да. Мына басында осылай тоқу керек енді, қалған жағына дұрыс тоқу үшін.
Енді біз мына панаманың мына жерін тоқимыз, түсіп тұрған жерін тоқимыз. Қазір мына жерге рельефті столбик арқылы төменге қарай түсеміз. Яғни менің қатарымның әр қатарымның басы осылай енді әрі қарай жалғаса береді. Мына біз бір жақсы галочка тоқу кезінде мына қатарының өзінің сызығымен жүре береді. Шатаспауға өте жақсы. Енді қазір рельефтный столбиктерді бастаймыз. Рельефтный столбикті мына крючогымызды екі петлянің ортасына кіргіземіз. Мына бергі бетіне өткізіп, крючокты арғы бетінен мына тұрған петлянің арғы бетінен шығарамыз да, жіпті іліп алып, екеуінің ортасынан өткізіп, столбик безнакені тоқимыз. Арғы бетінен кіргізіп, мына тұрған петлянің ортасынан кіргізіп, жіпті тартып алып, тоқимыз. Сол кезде бізде мынандай жолақша пайда болады қазір. Осы ешқандай қосындысыз барлығына осы столбик безнакедана рельефтныйға осылай тоқимыз. Рельефтный столбик безнакеда тоқып шығамыз. Қазір осы қатардан дейін бізде тағы да прибавка болады. Соны айтып өтемін сіздерге. Ал қазір мына біздің рельефтный столбиктарымызды аяғына дейін тоқып шығыңыздар. Осы рядты бітіргесін кездесеміз. Мына рядты толықтай тоқып шықтым. Рельефтный столбиктарды. Енді біз келесі қатарда обычный столбик безнакеда тоқимыз. Бірақ бұл қатарда бізде прибавка болады. Яғни біз мына жаңағы алдындағыны домалақты тоқыған кезде ең соңында 9 столбик столбик безнакеда плюс 2 столбик бір жаңа петляда тоқылған еді. Енді мына қатарда біз 10 столбик безнакеда тоқимыз да, 11-ші столбикке 2 столбик безнакеда тоқимыз. Яғни прибавка жасаймыз 11-ші столбикке. Сосын ары қарай тек төмен қарай түсіп тоқи беретін боламыз. Мен столбиктің басына келдім. Столбикті бастаймын. Енді мынаның барлығына обычный столбикпен тоқимын. Себебі мына біріншісі, мына ортасынан кіріп тоқи береміз. 2 3 4 6 7 8 9 10 столбик безнакеда. Осы столбик 10 столбик безнакедан кейінгі 11-сіне 2 столбик безнакеда тоқимын. 2 прибавка болды, 1 прибавка, яғни. Келесі тағы да 10 столбик безнакеда тоқып, 11-сіне прибавка жасаймыз. 5 6 7 8 9 10 11-сіне прибавка жасаймыз. Осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығамыз да, қатардың соңында кездесеміз. Неге тағы қатардың соңына келдім. Енді ары қарай біз тоқымамызды тағы да галочкалармен тоқып бастаймыз. Бұнда енді ешқандай өзгеріссіз тоқимыз. Ешқандай өзгеріссіз. Мына төмен қарай түсетін жері ғой. Осыны төменде 10 сантиметр төмен қарай түсіп тоқыдым. Мына жерде 10 сантиметр болды мына жері. Осы жері 10 сантиметр болды. Енді былай қарай қатармен санаған кезде 1 қатар 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 қатар болған екен. Мына біздің рельефті қатарға дейін 15 қатар болды. Сіздер де тоқып қараңыздар, 15 қатар, егер де 10 сантиметр болатын болса, онда тоқтатыңыздар. Егер де сіздің тоқымаңыз кішкене сәл үлкен де болса, болмаса,
онда өздеріңіз өлшеп қарайсыздар, мүмкін 15 қатар емес, 12 қатар болуы мүмкін, 13 қатар болуы мүмкін, иә, соны нақтылап қараймыз. Ал мен ары қарай өзім осы тоқымды жалғастыра беремін. Мен осы 15 рядта тоқимын. Сосын сіздермен бірге мына жердегі рельефный столбиктерге келген кезде ары қарай жалғастыратын боламыз. Өзіміздің бетімізше мына жерді тоқып шығайық. Төменге қарай түсетін бөлігін панаманың мына рельефтен мына рельефке дейінгі аралығын өз бетімізше тоқып шығайық. Мінекей мен 15 қатар тоқып шықтым. Енді сантиметрлік лентімен өлшеп қараймын. Яғни менде ровно 10 сантиметр болып тұр. Мына рельефтен мына жерге дейінгі аралық 10 сантиметр болып тұр. Мен енді келесі қатарды, яғни келесі бөлікке көшеміз. Мына жерге рельефный столбиктер алатын боламыз. Рельефный столбикті сіздер білесіздер қалай уже тоқитын. Яғни крючокымыздың артқы бетіне кіргізіп, онда тұрған екінші петля екеуінің ортасынан олай қарай өткізіп, мына жақтан жібімізді іліп алып кіргізіп тоқимыз. Рельефный столбик без накида тоқимыз. Барлығында осы қатардың бойын осылай тоқып шығамыз. Қатардың соңында кездесеміз. Менен мына қатарды барлығын рельефный столбиктермен столбик без накидамен тоқып шықтым. Енді жерде біз осы қатарды қазір добавка қосатын боламыз әр қатарда. Яғни біз мына қатарды ең басында мына біздің шапкамыздың төбесін 11 рядты құдықта 9 столбик без накида және бір прибавка қосып отырдық, иә, 10 столбикке. 10 столбикке 2 столбик без накида тоқыдық. Одан кейін мына жердегі түскен кездегі рельефте тағы да біз, яғни 13-ші қатарда 12-ші қатар бізде рельефтіне қатар 13-ші қатарда біз не істедік? Тағы да насихат жасадық. 13-ші қатарда 10 столбик без накида тоқыдық та плюс 11-ші столбикке бір прибавка жасадық, е? Яғни 11-ші столбикке 2 столбик без накида тоқыдық. Енді одан кейін ары қарай қатарлардың барлығы 15 плюс 15 жаңағы қатарда барлығы осылай кетті, ешқандай өзгеріссіз. Енді біз мына панаманың мына бөлігін тоқыдық, мына бөлігін тоқыдық. Енді мына жеріне келген кезде мына рельефтімізде ешқандай өзгеріссіз тоқимыз да. Енді мына жерінде былай болады. 9 қатар тоқимыз енді. 9 қатарда енді бірінші қатар соға тоқылды рельефтімен. Осы бірінші қатардағыдан кейінгі қатарда 11 столбик без накидада тоқимыз да. Одан кейінгі столбикке 2 столбик без накида тоқимыз прибавка. Сосын кейін, яғни бірінші қатар өзгеріссіз қалады. Екінші қатардан бастап прибавка қосамыз да, үшінші қатар өзгеріссіз. Сосын келесі қатарында, төртінші қатарда, бірінші қатар, екінші қатар, үшінші қатар, төртінші қатарда, яғни төртінші қатарда тағы бізде прибавка болады. 12 столбик без накида плюс 2, е, бір столбикке 2 столбик без накида. 5, 6, 7, 8 қатарды біздер ешқандай прибавкасыз тоқимыз. Ал 9 қатарымыз біздің соединительный петлямен қоршап шығамыз барлығын. Жаңағы панаманың шетін айналдыра қоршап шығамыз. Осы қатарды соңынан тоқып, жұмысымыздың ең соңында кездесейік. Міне қыздармен тоқып қойдым. 9 қатарды тоқып шықтым. Ең соңында өзгеріссіз қатар, 9-ші қатар.
Енді соңғы жағын мындай етіп қалыңдатып қоямыз. Столбик, соединительный столбик арқылы тоқып, соны көрсетіп жіберейін. Яғни соединительный столбик өте оңай, оны білеміз. Міне менің маркерімнен былай қарай жылжып кетті, себебі арасында қосылған жаңағы петлялар болғасын, былай қарай сызықтың бойымен қараймыз. Енді осы жерден бастап соединительный столбикті оқып бастаймыз. Яғни соединительный столбик өте оңай. Бірден мына петляны тоқимыз. Яғни мына петляға кіргізіп, крючогымызды жіпті іліп алып, бірден мына тұрған петляны тоқып, тағы бір петля шығарамыз. Крючокты петляға кіргізіп, жіпті іліп алып, мына тұрған крючокта тұрған петлядан шығарамыз. Осылай шетін тоқып шығамыз, айналдыра әдемі қылып, және шет жағын тіке қылып көрсетеді. Сіздер де менімен бірге тоқып, осылай өздеріңізге, жақындарыңызға, болмаса өздеріңіздің бизнес қылып, тоқымамен айналысатын болсаңыз, міндетті түрде тоқып, эксперимент жасап көріңіздер. Егер де менің жұмыстарыммен осылай тоқитын болсаңыздар, Instagram каналымда да менің атым Бейімбек Книттинг, соны белгілеп кетсеңіздер болады. Осылай осы қатардың аяғына дейін тоқып шығайық та, қатардың соңында тағы бір кездесейік. Мені тоқмамның соңына келіп, артық жіпті жасырып, алдына өзімнің логотипімді тігіп қойдым уже. Мынада кереметтей әдемі, сондай өзіме қатты ұнап тұр, панама шықты. Мынау өзіме тоқыған панам кім? Мынау тіптен әдемі болған сияқты, ақ түстен тоқыған. Былай етіп көрсетейін сіздерге. Мынандай ғана жіп қалды, яғни бір жарым атықтан сәл көптеу кетіп тұр. Мінекей, осындай әдемі бізде панама шықты. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Менімен бірге тоқығандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.